Құрметті достар, электрондық форматтағы ҰБТ-да апелляцияға өтініш беру тәртібімен таныс болыңыздар. Апелляцияға өтініш тест тапсырмаларының мазмұны немесе техникалық себептер бойынша беріледі. Тестіленуші мазмұны бойынша апелляцияға өтінішті тестілеу аяқталғаннан кейін 30 минут ішінде береді. Тестілеу аяқталғаннан кейін компьютер экранында тестіленушінің жауап нұсқасы көрсетілген тест нәтижелерін талдау картасы, сонымен қатар әр тапсырма бойынша алынған балл, блоктар бойынша жинаған балдардың қосындысы және ҰБТ-ның жалпы балы көрсетіледі. Компьютер экранында апелляцияға өту және апелляциясыз аяқтау функциялар көрінеді. Егер апелляцияға өту функциясы таңдалса, түсуші тест тапсырмаларына апелляцияға өтініш беруге дәлелді негіздемесімен өтеді. Апелляциясыз аяқтау функциясын таңдаған кезде тестіленуші аудиториядан шығады. Тестіленуші техникалық себептер бойынша апелляцияға өтініштерді тестілеу кезінде береді. Түсуші тест тапсырмасының шартында дұрыс жауапты анықтауға қажет фрагменттің, мәтін, сызбалар, суреттер, кестелер жоқтығын анықтаған жағдайда экрандағы техникалық апелляция қосымшасына белгі қояды. Апелляция нәтижелері 30 жұмыс күні ішінде ұсынылады.